Жарылмайтын тефтелдерді әзірлеу үшін майсыз тартылған етке теркадан өткен пияздың артық суын сығып саламыз. 2 ас қасық жібітілген күріш, қара бұрыш, тұз, міндетті түрде ұн қосамыз. Жақсылап бір араластырып алғаннан соң бір көлемде етіп, осылай нығыздап алып, содан соң барып шариктер жасаймыз. Нығыздалған шариктер судан мүлдем жарылмайды. Бір аптаға тоңазытқышта сақтасаңыз да болады. Өздеріңіз ұнатқан сорпаны әзірлеп, ең дәмді дәмдегіштермен бірге 10 рет қайнатсаңыз да жарылмайтын шариктерді салып, баяғы отта 30 минутқа қалдырамыз. Жарылмайтын тефтелдеріміз дайын, міндетті түрде әзірлеп көріңіздер. Ең жұмсақ котлеттерді әзірлеу үшін қалып қойған нандарды салқын суда жібітіп, артық суын алып тастаймыз. Котлеттер өз формасын өте жақсы ұстау үшін пиязды да дәл солай артық суын алып тастау қажет. Орташа майлы тартылған ет ерекше жұмсақтық беру үшін міндетті түрде майонез, дәміне қарай тұз, қара бұрыш, паприка, кориандр және де сарымсақ қосуды ұмытпаңыздар. Енді жақсылап араластырып форма беріп, жоғары отта екі жағын жай ғана қызартып алып, бірден фольгаға орап духовкаға жібереміз. Бұл рецепті жай ғана сақтап алмай, міндетті түрде әзірлеп көріңіздер. Котлеттер жай ғана жұмсақ қана емес, әрі өте дәмді. Ең дәмді етті салатты әзірлеу үшін лавр жапырағы, тұз, қара бұрыш қосып етімізді қайнатып аламыз. Қияр, пияз, сарымсақ, кориандр, қара бұрыш, тұз, шекер, сірке суын салып, бөлек ыдысқа ащы бұрыш және тәтті бұрышты салып, үстінен қызып тұрған майды құйып жақсылап араластырып, дайын салатымыздың үстінен құямыз. Салатымыз одан әрі дәмді болу үшін соя тұздығы және де қалаған түрдегі көкөністерді қоссаңыздар болады. Сонымен біздің етті салатымыз дайын, міндетті түрде әзірлеп көріңіздер. Ал маған лайктарыңызды аямай кетіңіздер. Қуырдақтың картоптары езілмей әдемі болып шығу үшін алдын ала дәмдеуіштерін салып, сұйық май араластырып 180 градуста қызып тұрған пешімізде 30 минуттай қызартырып аламыз. Алдын ала қыздырылған майымызда етімізді 1 сағаттай өзінің сөлінде бұқтырып пісіреміз. Сол кезде жұмсақ болып шығатын болады. Қалауыңызға қарай кориандр, зире, сарымсақ араластырып, пиязын салып 10 минуттай тағы да қуырамыз. Содан соң пісіп шыққан картоптарымызды салып, болгар бұрышы қалауыңызға қарай әрине араластырып, өзінің майында жарты сағатқа бұқтырамыз. Сонымен біздің қуырдағымыз дайын. Міндетті түрде дәл осы тәсілмен әзірлеп көріңіздер. Пайдалы болған болса, лайктарыңызды аямай кетіңіздер. Үй жағдайында әзірленген стейк қалай болады екен деп балғын сиыр етін алдымен ұрғылап алдым. Содан соң дәміне қарай тұзын, дәмдеуіштерін салып 3 сағатқа қалдырдым. Етіміз жұмсақ болып пісіп шығу үшін қызып тұрған табаға міндетті түрде сарымай, хош иіс беретін розмарин және сарымсақты да ұмытпаймыз. Маринадқа тойынған еттерімізді қып-қызыл етіп екі жағын қызартырып, бетін фольгамен не болмаса арнайы етіп пісіруге арналған пакетке салып 1,5 сағатқа 150 градуста пеште пісіріп алдым. Жұмсақ, хош иісті стейктерім дайын. Қалай болып шыққанын стейктердің өзі айтып тұр. Рецепті сақтап, міндетті түрде лайктарыңызды аямай кетіңіздер. Жай ғана сақтап алмай, міндетті түрде дәл осы тәсілмен әзірлеп көріңіздер. Балаларға сөзсіз ұнайтын тәтті әзірлеу үшін жаңғағымызды блендерден езіп, құрғақ табаға салып, онымен бірге қызартырып қуырып аламыз. Бөлек ыдысымызға бөлме температурасындағы сары май, 1 жұмыртқа, шекер салып, үстінен сұйық май құйып жақсылап араластырамыз. Bir масса болғаннан соң суытып алынған жаңғағымызды үстінен салып, тағы да жақсылап араластырып, ұпсытқыш және ұнымызды салып, жұмсақ қамырлейміз. Қамырымыз дәл осындай қолға жабысқақ әрі жұмсақ болуы қажет. Орташа қалыңдау етіп жайып, дәл осылай форма беріп аламыз. Алдын ала қыздырылған пешімізде 180 градуста 25-30 минуттай қып-қызыл етіп пісіріп аламыз. Сонымен біздің ерекше печеньелеріміз дайын. Міндетті түрде жасап, балаларыңызды және жақындарыңызды қуантыңыздар. Пайдалы болған болса, лайктарыңызды және өз пікірлеріңізді аямай кетіңіздер. Қарапайым болып көрінгенімен, неге енді жасап дәмін бір көрмеске деп, Инстаграмда хит болып жатқан бұл тәттіні мен де жасауға кірістім. Төменде көрсетілген барлық ингредиенттерді араластырып, жұмсақ қамырлеп, домалақ бөлшектерге бөліп алдым. Жұқа жайылған қамырдың арасына шекер мен жұмыртқаның ағын көпіртіп, 1 шай қасықта аса толтырмай безе және де жаңғақ салып, осылай қарапайым тәсілмен бүгіп алдым. Алдын ала 150 градуста қыздырылған пешке жіберіп, бетін ашпай 35 минуттай қызартырып алдым. Бірінші листім жарылып кетті, ал екіншісінің әдемі болып шығуының басты құпиясы аса толтырмай начинка салып, төменгі градуста пісіру екен. Ендеше жай ғана сақтап алмай, сіздер де әзірлеп көріңіздер.
мақтадан да жұмсақ, сүзбе қосып жасалған булочки әзірлеу үшін жып-жылы сүтімізге шекер, 2 жұмыртқа және сары майды ерітіп салып, үстінен ашытқы және ұн салып жұп-жұмсақ қамыр әзірлейміз. Қамыр жылдам әрі өте нәзік болу үшін 30 градуста пеште 50 минутқа жібереміз. Көтеріліп шыққан қамырларымызды домалақ бөлшектерге бөліп алып, орташа жұқа жайып, дәл осылай кесіп аламыз да бірден салмасын жасауға кірісеміз. Өзіңіз ұнатқан сүзбе түріне 1 жұмыртқа және қалауыңызға қарай қант салып жақсылап араластырып, кукурузный крахмал қосып жіберуді ұмытпаңыз. Сол кезде артық сулары шықпайтын болады. Толтырып салмасын салып, дәл осылай етіп түйіп аламыз. Алдын ала қыздырылған пешімізде 180 градуста 30-35 минуттай қызартып пісіріп, бір дәмін көрсеңіз, үйіңізде сүзбе артып қалмайтын болады. Ендеше бұл рецепті сақтап алып, міндетті түрде маған лайктарыңызды жолдап кетіңіздер. Мен үшін ең дәмді салат әзірлеу үшін баклажанды тұзды суда 1 сағатқа қалдырып, содан соң суын сырғытып, қызып тұрған майда қыздартырып аламыз. Етті лавр жапырағы, қарабұрыш және тұзды суға салып 1 сағат бұқтырып қайнатамыз. Салат жапырағы, помидор, қияр, болгар бұрыштары, етімізді турап, қуырып алған баклажанның майына сарымсақ және соя тұздығын құйып, үстінен көкөністер салып, барлығын араластырып, дәмін көрсеңіз болғаны. Бұл енді сіздің де сүйікті салатыңыз болары анық. Рецепт ұнаса, лайктарыңызды аямай кетіңіздер. Сол барлығымыз білетін танымал стрипсыларды әзірлеу үшін ұнға жұмыртқа, тұз, қарабұрыш, паприка және су қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Тауықтың төс етін дәл осылай ұзыншақ етіп турап, дайындап алған клярға салып, жақсылап араластырып, бөлек ыдысымызға тағы да ұн, тұз, паприка, міндетті түрде кукурузный крахмал. Жақсылап араластырып, клярдағы тауықтың төс етін алып, дәл осы кукурузный крахмал араласқан ұнымызға малып аламыз. Енді баяу отта қуырып алсақ болғаны. Сол барлығымыз білетін танымал стрипсылар дайын. Міндетті түрде дәл осы рецептпен әзірлеп көріңіздер. Маған лайктарыңызды аямай кетіңіздер. Ешқашанда қатты болып шықпайтын пиццаның қамырын әзірлеу үшін қол күймейтін жылы сүтімізге тұз, шекер, ашытқы және сұйық май салып, жұп-жұмсақ болғанға дейін ұн саламыз. Аса қатты жабысқақ болған қамырымызды ашытып, 2-ге бөліп, жұқа етіп жайып аламыз. Содан соң қалаған түрдегі соус және сыр, қуырылған фарш және де қалаған түрдегі начинканы қолдансаңыздар болады. Мен осылай фаршты қуырып, үстінен помидор және сыр қолдандым. Екінші пиццаға дәл осы начинка және болгар бұрыштарын қостым. Алдын ала қыздырылған пешімізге салып, 15 минуттай қызартып пісіріп аламыз. 200 градуста пісіп шыққан пиццаларымыз өте жұмсақ. Ендігі сіздерден тек қана әзірлеп жеп көру ғана қалды. Міндетті түрде лайктарыңызды және пікірлеріңізді аямай кетіңіздер. Өгілмелі ауызда еритін өте дәмді печенье дайындаймыз. Ол үшін бізге 500 грамм жоғары сұрыпты ұн, 82% 200 грамм сары май, 1 шай қасықты қопсытқыш және де ванилин салып, крошка дайындаймыз. 1 жұмыртқа және 200 грамм сметана саламыз. Жұп-жұмсақ қамыр илейміз. Қамырды 20 минуттай тындырып алып, бір көлемді бөлшектерге бөліп аламыз. Каналымда жаңадан болсаңыз, міндетті түрде лайк батырмасын басып, және де менің YouTube каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Мен онда күнделікті ерекше рецептер бөлісудемін. Ендеше жайып алған қамырымыздың ішіне сапалы вареный сгущенка салып, дәл осылай орап аламыз. Алдын ала қыздырылған пешімізде 180 градуста 30-40 минуттай пісіріп, ыстық күйінде бетіне сахарный пудраны себеміз. Сонымен біздің печеньеміз дайын. Барлықтарыңызға ас болсын.